12 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, арнамыз Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастармен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы. Эфир тізгінінде Күлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Ал бүгін біздің студиямызға келетін меймандарымызбен сүбелі сұхбат құруға біз қашанда асықпыз. Дегенмен де дәл осы тұста мына бір ақпараттарды сіздердің назарларыңызға ұсынғым келіп отыр. Барлығымызға да белгілі, Қазақстан әлемде егіздердің дүниеге келу жағынан 48-ші орында. Бұл әрине егіздер әрине ерекше жаратылыс, ерекше дарын иесі десек те болады. Ал бүгін біздің студиямызға келетін меймандарымызда дәл осындай дарынды сұлу қыздар болмақ. Ендеше қонақтарымызды таныстырмас бұрын ең алдымен бейне сюжетке назар салайық, ары қарай бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Өмірім сенсіз емес, өзінсіз өмір емес. Кырымкулова Жанерке және Назерке. Ақтөбелік егіздердің бүгінгі таңдағы бағыты шығармашылықпен байланысты. Дегенмен отбасы Байғанин ауданынан болған соң өздерін байғаниндік біз деп таныстырады. Бес перзенттің ішіндегі егіздер әпкенің ақылын, екі сіңілінің кішілік құрметімен бүгінгі таңда өз жолын жалғап келеді. Оқушы кездері Мәртөк ауданында өткен Қамбар Медетов атындағы өнер мектебінде хореография класы бойынша білім алып, Ақтөбе қаласына көшіп келгеннен кейін қос қарлығаш би дуэт ретінде әрі қарай жалғастырады. Алайда студенттік шақтың маңызды таңдауы тау-кен ісі саласына бұрылған. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінде білім алған егіз бауырлар бүгінгі таңда жұртшылыққа жан жақтылығымен үлгі болып жүр. Болашағын шығармашылықтан іздеген арулардың бойында шыңдалып үлгерген дарын жетерлік. Қымбатты көрермен, біз бағдарламамызды қарай жалғастырамыз. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Кырымкулова Жанерке және Назерке қыздарыңыз. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қайырлы кеш. Көңіл күйлеріңіз қалай? Барлығы тамаша. Сіздерді біздің студиямызда көргенімізге өте қуаныштымыз. Арасында қазіргі таңда әлеуметтік желіде өте белсенді екендеріңізді байқадық. Өте бір сапалы контентпен, сапалы бейне материалдар, фотосуреттермен десек те болады. Дегенмен де, бірден енді сіздердің әлеуметтік желідегі жүктейтін дүниелеріңізге қарап, жан жақты екендеріңізді бірден байқауға болады. Дегенмен де, біз енді бейне сюжетте ашып ештеңе айтқан жоқпыз, әдейі өткені дәл осы сұхбат кезінде соларға кеңірек тоқталсақ дедік. Қазіргі таңда немен шұғылданып жатырсыздар? Қазіргі таңда кәсібіміз ол тігін кәсібі. Осыған дейін жаңағы бейне сюжетте көрермендер көргендей бимен айналыстық. Арасында ән айтатынымыз да бар. Ол жағына қазір көбірек ден қойып жатырмыз. Бірақ дәл қазіргі таңдағы кәсібіміз ол тігін өнері болып тұр. Оның ішінде бишілерге, әншілерге, яғни оқушы, бишілерге конкурсқа баратын, Қазақстанның атын шетелде таныстырып жүрген оқушылар да бар оның арасында. Сахналық киімдер тігу біздің кәсібіміз болып тұр. Тігіншілікті екеуіңіз бірдей таңдауға не түрткі болды? Дәл осы орайда осы тақырыпқа қатысты бізден көп адамдар сұрайды ғой. Тігіншілік кімнен дарыған, анаңыздан ба, әжелеріңіз тікті ме деп. Әрине отбасы бар әрбір келіншек тігіп білу қажет және әр бір қыз баланың анасы солай тігіп білетін шығар. Бірақ дәл бізге келгенде біздің алдымызда ондай мысал жоқ екен. Біздің анамыз жақсы тоқып біледі. Бізге тігіншілік өнер ең басты қызығушылықта бір мұқтаждықтан дарыған болар. Мұқтаждықтан. Себебі өзімізге ұнайтын киімді табу бізге қиынға соғатын. Мектеп кезінен бұл қабілетті біз өзімізден байқамадық. Мектеп кезінен жақсы сурет салатын едік. Сірә осы тігін өнерінің дәнегі сол кезде сурет салу арқылы
бізге егілген болу керек. Жалпы тігіншілік өнерді біз жүрекеле, еңбекпен, шыдамлықпен, сабырлықпен, тәжірибемен игеріп кеттік. Бірақ та біз енді қысқашаға да жеткіздік қой. Сіздердің негізгі ресми түрде оқыған мамандықтарыңыз мүлде басқа сала. Иә, шығармашылыққа мүлдем қатысы жоқ. Ол әлде отбасыңыздағы аналарыңыздың немесе әкелеріңіздің ықпалымен таңдалған мамандық па қалай? Техникалық мамандық, яғни тау-кенісі инженері мамандығы бойынша Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетін тәмамдадық. 4 жыл оқып шықтық. Дегенмен де бұл мамандық бойынша жұмыс жасамайтынымызды практика барған кезде түсіндік. Екінші курста ой болды, шығармашылық бағытқа ауысайық деген. Бірақ бір техникалық білім керек шығар деп грантқа түскендіктен аяқтап шықтық. Оқуды аяқтағаннан кейін өзімізге осылай шешім қабылдадық. Хореография би жанры бойынша болмаса, тігін кәсібін барлығын жалпы өнерді қатар алып жүрек деген сондай бір ой болды да. Мамандық бойынша мүлдем жұмыс жасамаппыз. Жалпы енді осы бір шығармашылықтан алыстаған жоқсыздар, иә? Негізі тігіншілік те шығармашылық, одан кейін сіздердің өнер саласындағы, яғни қос қарлығаш, иә? Би дуэті. Бұл би дуэті қалай дүниеге келді негізі? Кімнің қолдауымен десек болады? Біз Мәртөк ауданында орта мектепті оқыған кезде Қамбар Медетов атындағы өнер мектебінің хореография класына оқуға барған болатынбыз. Сол жерде 7 жылдық оқуын аяқтап шықтық. Одан кейін біз қалаға көшіп, Ақтөбе қаласына келгеннен кейін екеуміз қос қарлығаш дуэті ретінде өнер көрсете бастадық. Кішігірім сахна болсын, халықтың қуанышы тойларда болсын, сонымен қатар конкурсқа да, халықаралық конкурстарға да шығып жүрдік. Одан кейін уақыт өте келе бізде білесіз ғой, қоғамда стереотип бар. Жасы 20-дан аса, сен болмаса хореограф бол керексің, сабақ беру керексің, сен өзің шығармашылық адам ретінде, орындаушы ретінде шыға бермеу керексің деген сияқты бір шамалы стереотиптер бар. Сол бізге әсер етті ме шамалы. Бірақ біраз уақыт билеп жүрдік, одан кейін хореограф ретінде сабақта беріп көрдік. Жаңа қос қарлығаш атау қайдан шықты дегенге байланысты. Осындай көпшілік ортада көптеген өнердегі ағаларымыз біз қарындасым қарлығашым немесе қос қарлығаш қыздарыңыз деп таныстырып кетті де, осы бір қос қарлығаш деген атау бізбен әлі күнге шейін бірге келе жатыр. Яғни сырттың ықпалы көбірек болды, иә, бұл атаудың дүниеге келуіне. Яғни ортамызға байланысты болып солай аталып кетті. Керемет. Хореограф. Енді расында да сұрақ өте көп, өйткені енді жан жақты адамға барлығын енді қамтығың келеді, иә. Әншілікті де бөлек сұрауға болады, хореографияны да бөлек сұрауға болады. Дегенмен де оқуды аяқтағаннан кейін, иә, өздеріңізде айтып өттіңіздер, Мартукте Қамбар Медетов атындағы өнер мектебінде хореография класында оқыдыңыз, иә. Дәл осы салада би саласын әрі қарай ресми түрде, кәсіби түрде дамыту ойда болған жоқ па? Мектеп ашып, оқушылар дайындап деген сынды. Қамбар Медетов атындағы өнер мектебін тәмамдағаннан кейін бізге ұсыныстар түсті. Арнайы биді оқытатын оқу орындарына түсуге мүмкіндіктер болды. Бірақ әу бастан біз оны жанымыз қаламайтын түсіндік. Біз орындаушы ретінде биді сахнада көрсеткіміз келетінін ұқтық, бірақ сабақ беру ол біздікі емес екен, бұрыннан білетінбіз. Сондықтан да ол жолда жалғастырмадық. Бұл демек сіздердің бір хоббилеріңіз болып қалды ғой, иә? Солай болып қалды, иә. Керемет. Қазіргі таңда енді осы бір тігін саласы қалай болып жатыр? Тігін саласы да осы биәлемінен бізде алыстағымыз кетті деп айта алмаймыз. Себебі барлық осы салалардың ішіне, тігін саласының ішіне бізге бишілерге киім тіккен ерекше ұнайды. Арнайы сіздер өздеріңіз бишілерге киім тігеміз деп мақсат еттіңіздер, иә? Бізге сол жанымызға жақын, себебі бишілердің тілін, музыкасын, қойылымның мағынасын түсінгеннен кейін, яғни хореографтармен кездескен кезде олар бізге музыканы тыңдатады, биін көрсетеді, группасымен бірге отырып, бірлесіп отырып образ жасаймыз. Яғни би деген ол үлкен бірнеше өнердің нәтижесі. Ол жерде музыка бар, шығармашылық қойылым, хореограф қоюшының жұмысы бар, костюмның образы бар, маталардың түрін таңдау. Сондықтан бидің тілін біз тереңірек білгеннен кейін бишілерге киім тіккен бізге жеңілірек деп айтсақ қате болар, жанымызға жағады деп айтқан дұрыс.
кейде бір енді тігін саласы бол, енді шабыттың жұмысы ғой, иә? Кейде біріңіз тігуге деген енді шабытыңыз ашылып, біріңіз тартынып тұратын сәттер болмай ма? Біз көп жағдайда айтамыз, шабыт деген жалпы шабыт еріншектердің сылтауы шығар деп, себебі нақты бір еңбектенемін деп жұмыс жасаған адамда міне осыны жасаймын, аяқтаймын деп отырған кезде сол сәтте шабыт келеді. Бірақ арасында бізде де болады, өнер адамы ретінде бір шабыт іздеп арасында жұмыстан демалғымыз келіп өзімізге сондай бір сәттер сыйлайтын уақыттар болады. Бірақ бір-бірімізді қамшылаймыз әрине, себебі конкурсқа шығатын, жол жүретін балалардың алдында бізде үлкен жауапкершілік тұр. Яғни ата-аналар, хореографтар, балалар бізден үміт күтіп отыр ғой. Әдемі сапалы костюмді уақытылы аламыз деген. Бізде сол мақсат. Ең бастысы балаларға қуаныш сыйлау және нәтиже беру. Жауапкершілік болғаннан кейін біз еңбектеніп сол дүниені уақытылы бітіруге тырысамыз. Расында да енді кез келген шығармашылықты дамытуда қабілет қажет қой. Мәселен енді киім тігудің өзіне кез келген енді қыздың қолынан келеді деген сөз емес. Ол үшін де білім керек деген сынды. Сіздерде арнайы білім бар ма? Осы сұрақты көпшілік қойып жатады. Бізде тігіншілікке қатысты арнайы білім жоқ. Бірақ қосымша бар оқымасақ та онлайн қазір әлеуметтік желіде барлығы өте дамыған. Қосымша қарап өзіміздің қарап жүретін бір дизайнер тігіншілеріміз бар. Бір фишкалар дейміз ғой, сондай фишкалардың алып отыратын тұстар болады. Біздегі тігіншілік қабілет ол еңбекпен, сосын тәжірибемен келген дүние деп айта аламыз. Расында да қазір енді мен көріп отырмын, енді сіздерді көрген адамның көзі бірден енді мына гүлдерге түсетіні сөзсіз, иә? Үстіңіздегі киім үлгілерін де өздеріңіз, иә? Тігіп? Иә, қазір көп жағдайда біздер өзімізге сахналық киімдерден басқа күнделікті өмірде киетін киімдерді мейлінше өзіміз тігіп алғанымызды қалаймыз. Қазір де көріп отырғандарыңыздай толықтай образ өзіміздің қолымыздан шыққан. Ал құпия болмаса, гардеробтарыңыздан қанша пайызы өздеріңіздің жұмыстарыңыз? Кейде біз сол киімдерді жинағанда қараймыз ғой, қызық, иә, осы деңгейге қалай жетіп қалғанбыз деп бір 90% деп айтуға болады. Жалпы сөмке мен аяқ киімін сатып аламыз. Сырт киімнің 50% бізде тігіледі, өзіміз тігеміз, өзімізге жарты сатып алынса. А барлық киімді құраған кезде 90% өзіміздің қолымыздан шыққан. Бізге ол өте тиімді, шыны керек. Мына шопинг деп айтып жатады ғой, қыздар жақсы көреміз деп, ол бізге өте қиын дүние, бізге ұнамайды. Біріншіден уақыт кетеді, екіншіден шаршаймыз. Ал матаға барған ұнайды. Соңғы рет қашан шопинг жасадыңыздар? Ойланып қалса есімізде жоқ екен. Тамыз айларында ма екен? Жаз уақытында. Одан бері мүлде жасаған жоқсыз. Бізге дүкен аралап жүрген көп жағдайда ұнамайды екен. Онлайн заказ, онлайн тапсырып береміз, болмаса осылай тігіп алған көбірек ұнайды. Негізінен осы бір мереке қарсаңында тігіншілердің уақыты кәдімгідей тығыз болады, иә? Сіздердің жұмыс барысы қалай болады негізі? Қай уақыттарда сіздердің уақыттарыңыз бос, қай уақыттарда бос? Көпшілік солай айтып жатады, жаңа жылдың алдында және Наурыз мейрамының қарсаңында тігіншілердің жұмысы қызу жүріп жатады деп. Біз сол жағдайға қарайтын болсақ, көп жағдайда бізде керісінше жаңа жылға және Наурыз айларына тапсырыс мүлдем алмайды екенбіз. Себебі оған дейін тапсырыстар бізде жазылып тұрады дағы. Соған дейін жасаймыз. Арнайы жаңа жылға деген тапсырыстар алып үлгермейді екенбіз. Мереке қарсаңында ел қатарлы бізде демаламыз дейсіздер ғой, иә? Жоқ, бізде демалыс жоқ. Мерекелік тапсырыстар қабылдамаймыз. Себебі мерекенің өзіне біз демалмай, оған дейін жазылған тапсырыстар жасайсыздар. Енді бағдарлама басынан бірден сіздердің жұмыстарыңызға қатысты сұрақтан бастадық, иә? Дегенмен де менің сұрағым келіп отырған, дәл қазір сіздер отбасында 5 ағайындысыздар, иә? Барлығы дерлік қыздар. Оның ішінде дәл осы тұста қайтадан қайталап өткім келеді, үлкен әпкелеріңіз және 2 сіңлілеріңіз бар, сіздер ортаншысыздар. Бірінші сіздердің мінездеріңіз емес, жалпы қыздардың мінезі қалай? Соны сұрайыншы. Олардың да тігіншілікке жақын қабілеттері бар ма? Қыздардың мінезі әртүрлі. Себебі бір отбасыда бір ата-ананың балалары болсақ та, тәрбие бір болса да, адамның көзқарасы әртүрлі болатын шығар, ортаға байланысты мүмкін. Мысалға үлкен әпкеміз ата-әженің қолында өсті, белгілі бір уақытқа дейін. Сондықтан әпкеміздің тәрбиесі, көзқарасы мүлдем басқа.
біздің еңгі сіңіліміз орыс мектебінде оқыды. Өздеріңіз білесіздер, қазақ мектебімен қазақ орыс мектебінде оқыған айырмашылықтар бар. Оқушылардың айырмашылығы бар. Өте алғыр, тапқыр, тік мінезді деген жететін. Сондай мақсаттан жететін әдемі ару. Ал бейдің кішісі мүлдем шығармашылығы адамы. Ол үшін шектеу жоқ, үйдің кенжесі ретінде еркесі болғасын. Солай. Барлығымыздың есімдері. Есімдерін білсек бола ма? Қызық болып отыр маған. Үлкені Айкөз, отбасы бар. Төрт әдемі, екі ұл мен екі қыздың анасы. Әдемі үлгілі келін, аяулы жар. Бізден кейінгі сіңіліміз Дәметкен. Әжеміз марқұм ұл Дәметкен деп атын өзі қойған есімін. Ырымдап. Одан кейінгі кенже сіңіліміз Сұлтан Бейбі. Оның есімін біз қойдық. Сұлтан Бейбі. Бейбі, иә. Ерекше есімдер. Ал сіздердің есімдеріңізді кім қойды? Жанерке, Назерке? Біздің есімімізді папа мама қойған. Өздері артайды деп қойды. Олар отбасын құрған кезде егіздерге қызығып армандайтын едік дейді. Сол тілегіміз орындалды дейді. Керемет. Негізінен енді қазіргі таңда әлеуметтік желіні ашып қарасақ, егіздерге қатысты жалпы ақпараттар, деректер өте көп, иә. Әсіресе мінез жағына келген кезде бірінде айырмашылық болады дейді, бірінде болмайды дейді. Сіздерде қалай жалпы біз өз ара мінездеріңізде бір қарама қайшылықтар бар ма? Енді ұқсастық болатыны сөзсіз ол. Біздер деген бір тәрбие көргеннен кейін, бір мектепте оқығаннан кейін, бір жоғары оқу орнын бітіріп, ортамыз, жұмыс жасау кәсібіміз бір болғаннан кейін, мінезіміз ол міндетті түрде ұқсап кетеді негізі. Кейбір егіздер бар ғой, бөлек ортасы араласатын адамдар әртүрлі. Оларда мінез айырмашылық болады. Сондықтан ойлаймыз, біздің кәсібіміз, өмір салтымыз бізге әсер еткеннен кейін, біз өмірге деген көзқарасымыз бірдей адамдармыз. Бірақ жұмысқа келгенде кейгізде мына технологиялық жағдайларда қарама қайшылықтар болуы мүмкін. Ол жерде біз түйінді сөйлесіп отырып, ақылдасып отырып, біреуіміз иә деуіміз мүмкін, біреуіміз жоқ деуіміз мүмкін. Қарама қайшылықтар болады, сол ақылдасып отырып шешімге келеміз. Ал қызығушылықтарыңызға тоқталсақ, өйткені қазіргі таңда енді ресми түрде айналысып жатқан жұмыстарыңыздан бөлек, енді әрбір адамда қызығушылық хобби деген сынды айналысатын істер болады дегендей. Екеуіңізден немесе біріңіз кітап оқуды жақсы көріп, біріңіз мүлде басқа дүниелерді ұнатып деген сынды. Қызығушылықтарыңызда бар ма? Біздің хобби, иә. Кітап оқуды жанымыз сүйеді. Кей кезде болады, бірдей сериядан бір кітап, әртүрлі кітап болса да, мысалы қазақ халық әдебиетінен жазушылардың шығармашын оқуымыз мүмкін, болмаса екеумізде әртүрлі кітап болғанмен психология оқуымыз мүмкін. Осы кейін ауысамыз және үйдегілермен бірге, сіңілімізбен бірге талқылаймыз. Сондай жағдайлар болады. Ал хоббиға келетін болсақ, тағы да сурет өнері, фото өнер, модель болып суретке түскен ұнайды. Ол жерде көзқарасымыз бірдей. Және әр кезде әртүрлі хобби табуға тырысамыз. Екі жылдай бассейнге барып, шыны керек, біз жүзіп білмейтінбіз. Бассейнге барып, жүзу деген саланы өзімізге хобби етіп алдық. Жүзуді меңгеріп алдық, бірақ біраз уақыт болды, үзіліс болып кетті дегенмен де арасында сондай бұрын игермеген дүниелерді игеруге құлшыныс бар. Негізі бұндай қызығушылықтар бірден оянбайтыны сөзсіз, иә? Бірінен соң бірі уақыт өте келе деген сынды. Көбінесе осындай бір дүниелер, идеялар кімнің тарапынан айтылады? Біз жүзуге барайық, немесе бірге кітап оқиық деген сынды ұсыныстар. Кім бірінші бастайды? Кейде мен айтуым мүмкін, кейде ол айтуым мүмкін. Нақты бір жағдайда оны мен айттым, немесе ол айтты дейтіндей есімізде жоқ екен. Мысалы, бұрынырақта біз бейбелеп жүрдік қой. Одан кейін вокалға барайық, әншілікті меңгерейік, дауыс қояйық деп деген ұсыныс екеуміздің тарапымыздан да туындады. Себебі бейбелеп жүргеннен кейін мысалы қыз ұзатуға, келін түсіруге ұсыныстар түсе бастады дағы. Сондықтан сондай ой туындады. Дауыс қойып, әдемі кәсіби түрде ән айтуды меңгерейік деген сияқты. Екі тараптан да болу мүмкін ондай ұсыныстар. Қазіргі таңда расында да өте бір жан жақтылықтарыңызды көрсетіп отырсыздар. Тіпті біз енді қоғамда да жиі айтамыз ғой, әйел адам қырық шырақты болғаннан кейін барынша өзінің бойындағы дарынын оятуы міндетті. Дегенмен де бүгінгі қоғамның енді талабы бойындағы дарынды барынша кәсіпке айналдыруға.
Яғни, қарапайым тілмен айтқан кезде қолынан келетіністі ақшаға айналдыру керек деген сынды ұғымдар да бар. Сіздердің тараптарыңыздан қалай жалпы белгілі бір іске деген қызығушылық, қабілет ашылған уақытта оны қалай жұмсауға, қалай қолдануға тырысасыздар? Осы жағына келгенде біз айтамыз ғой, біздің қабілетімізді міндетті түрде монетизациялау керек деп. Бірақ барлық осы айтқан қабілеттердің ішінде тек тігін саласын ғана нақты қаржы алып келетін деңгейге жеткізіп отырмыз. Ал әншілікті, бишілікті бір кәсіпке айналдырып табыс көзі ретінде қарамайды екеміз. Көп жағдайда біз ол жерден ол салалардан табыс алғаннан гөрі тігінен тапқан қаржымызды сол жерге салатын жағдайлар бар. Яғни ойлаймыз, қыз баласы әйел адам егер шығармашылықпен айналсам десе, шығармашылықтан ең бірінші табыс табамын демей, оған қаржы құйып білу керек. Сол кезде ғана уақыт өте келе ол табыс алып келеді. Қосымша ұнайтын іспен айналысқан адамға қаржы міндетті түрде келеді. Қазіргі таңда негізі егіздерге өте бір енді қайталап қоя беретін сұрақтар бар, иә? Менің өзім де сіздерге қойғым келмей отыр, өйткені бұл енді көпшілік жерде енді айтады ғой. Егіздер бір-бірін сезеді дейді, ауырса бірі ауырса екіншісі де ауырады деген сынды енді миф әңгімелер өте көп, иә? Дегенмен де бұл сұрақты мен қоймай, керісінше сіздерге сырттан жиі қайталанатын, қойылатын сұрақтар қандай, өздеріңіз айтып өтіңіздерші? Жаңағы сіз қойған сұрақ жиі қайталанады. Кім үлкен, неше минутқа деген сұрақ көп қойылады. Біздің өзімізде егіздер көріп қалсақ, біз өзіміз егіз екенімізді ұмытып кетеміз. Оларға да дәл сондай сұрақтарды қойып бастаймыз. Себебі ол жандар бізге де қызық. Сырттан мысалы басқа егіздер көріп қалсақ, егіз болған күшті ме, ұнайды ма деген сұрақтар көп қойылады. Бір шаршатқан сұрақтар бола ма? Барлығы қойып-қойып бірден енді кейде бір жауап бергің келмейтін сәттер болады ғой. Ең қызық сұрақ, сіз егізсіздер ме деген. Қазіргі таңда енді сіздердің егіз екендеріңізді енді бірден байқауға болады. Дегенмен де бір-біріңізден ажырату үшін сіздер өздеріңізді қалай таныстырасыздар? Жалпы кейбір адамдар егіздерді, сендер екі адамсыңдар, екі бөлек адамсыңдар, екі бөлек әлемсіңдер, бір адам емессіңдер сияқты деген сияқты тұжырымдар айтады ғой. Жалпы ойлап қарасақ, біз өзімізді толыққанды жеке тұлға ретінде сезінеміз. Ол Жанерке, мен Назерке. Бірақ кәсібіміз, ортамыз бір болғанмен, бірдей кеңгенмен, ішкі жан дүниеміз жеке бір адам тұлға екенімізді сеземіз. Білеміз оны да. Сұрақты ұмытып кеттім. Қалай таныстырасыз? Қалай таныстырамын? Ол Жанерке, Назерке деп еркін таныстырамын, және де толыққанды жеке адам ретінде өзімізді сезінеміз. Бірақ көп жағдайда жақын таныстарымыз, өзіне жақын көретін адамдар көп жағдайда Жанерке, Назерке деп емес, қыздар деп. Қыздар деп. Қаратпа сөзі қыздар бізге солай қолданады. Ұмытып қалып жатса қыздар деп айтады. Ол сөздің біздің өмірімізге еніп кеткені соншалықты, біздің апамыздың кішкентай қыздары, біздің жиендеріміз бізге де қыздар дейді. Немесе Жанерке, Назерке деп айтып салады, кейін үлкендер деп отырады ғой. Олар сендерге үлкен деп. Тәте де, апа де деп. Еркектерін көрсетеді бізге. Қыздар деп қойып. Жиен боласың, айта берсін бізге солай. Өздері есейгенде ұғады деп. Керемет. Расында да сіздерді көріп қуанып отырмын. Әрине, қыз баланың бойындағы қызығушылықты әңгімелеп айта беруге болады. Дегенмен де, қазір адамға берілген тағы бір мүмкіндік бар, ол таңдау. Талғам және таңдау. Сіздердің енді талғамдарыңыздың қаншалықты ұқсас екендігін мен бұлай тексеріп көрім келіп отыр. Бір-бірлеріңізге қарамаңыздар, тек қана жауап беру қажет сіздер. Мен екі сөз айтам, екеуінің біреуін сіздер таңдайсыздар. Қаншалықты енді талғамдарыңыз ұқсас екендігін осыдан бір байқайықшы деп отырмын. Дауыстап бір мезетте айтуымыз керек қой. Иә, бір мезетте айту керек сіздер. Жақсы. Бізге де қызық болады. Тігіншілік немесе әншілік? Әншілік. Мен ойланып қалдым. Себебі қазір тігіншілік екенін білемін, бірақ жүрегім, жаным әншілікті қалып тұр. Бірақ екеуін біреуін таңдау керек сонда да. Әншілік. Жақсы. Себебі жаным қалайды ғой. Түсінікті. Кино ма әлде кітап па? Кітап, кітап. Хобби немесе диплом? Хобби. Хобби. Сериал немесе фильм? Фильм. Керемет. Ақша немесе алғыс? Алғыс. Гүл немесе тәтті? Тәтті. Тәттіні өте жақсы көреміз. Сахна немесе әлеуметтік желі? Сахна. Тігін шеберханасы немесе модель? Модель. О, керемет.
көк түс немесе қызыл түс? Көк түс. Көк. Сіз қызыл деп айтқыз. Негізі ойымда күлгін деп ойлап отқам. Келеді ғой, күлгін түсін айт, ақ түсін айт. Қызыл дегенде елестет отыр, оқандай түсет деп. Негізі осы тұста қойып өтейінші. Енді сіздер айттыңыздар, мата таңдауға келген кезде кәдімгідей талғаммен қарайсыздар. Осы тұста бір өздеріңіздің өз алдарыңызға бір ұнататын түстеріңіз бар ма? Бір киім үлгісін тігу барысында мен осы түсте тіккім келеді, осы түсте кигім келеді деген сынды. Негізі ақ түс ұнайды, жасыл түс және күлгін түс ұнайды. Ал осыған дейін мына соңғы 2 жылдыққа дейін біздер қызыл түсті мүлде жаратпайтынбыз. Шыны керек. Бірақ қазір байқап тұрмыз, иә. Ол қызыл түстер бар екен. Адамның өмірге деген көзқарасы өзгерген кезде адамның талғамы да өзгереді екен. Және де біздің осыған дейінгі бір қатеміз, мына хореограф мамандармен жұмыс істеген кезде, балалар коллективтеріне, сол кезде міндетті түрде өз пікірімізді оларға байлап, біз ұнайтын түстерді айтады екенбіз. Ал кейінгі уақытта біз үйрендік. Олардың қалайтын түстермен жұмыс жасауға. Ондай түстермен де жұмыс жасау өте әдемі. Мысалы, бізге ұнайтын соларға ұнамауы мүмкін, мысалы, балаға жараспауы мүмкін. Сондықтан әртүрлі көзқараспен жұмыс жасап та білу керек екен. Сіздердің гардеробтарыңызда бір көбінесе қай түс көбірек? Қазір қыздар қызығып ала береміз, немесе енді бірдей болса да енді мән бермей қаламыз ғой. Қазір барлық түс бар сияқты, бірақ соңғы уақытта табиғи түс дейді ғой, беж. Сол түс көбірек болып кеткен сияқты. Көп болып кеткен сияқты. Түсінікті. Ендіше жалғастырайық, иә, әрі қарай айтайын. Қазақ асханасы немесе шетел асханасы? Қазақ асханасы. Ас үйге қалайсыздар негізі? Кереметпіз. Өте тамаша. Себебі біз анамыз үйретіп тастаған ғой, күтті кезімізден. Кішкентай оқушы кезімізден үйдің біраз тірлігін жасап үйренгенбіз. Қазір мүлдем қиналмаймыз. Ет асу болсын, бауырсақ жасау болсын, кез келген тағамды оп-оңай қазір үйге қонақ келем десе, дастарханымыз қазір дайын болады. Ол жағынан қиналмаймыз. Біз кейінгі кезде мамаға айтатын едік, иә, бізді қалай аямай жұмсағансыздар, бірақ қазір шүкір дейміз. Соның нәтижесін көріп жатырмыз. Аямай жұмсағанда. Түздің де, үйдің де жұмысына жұмсап, енді ұлдың орнына да, қыздың орнына да жұмсағасын. Бәрін игеріп кеткеніміз алдағы уақытта өмірімізге одан да өзімізге пайдасы тиіп жатыр. Керемет. Тағы да жалғастырайын, иә. Кәсіп немесе отбасы? Елу-елу сияқты. Шындығына келгенде, иә, елу-елу болып тұр ғой. Бірақ енді өкінішке қарай біреуін таңдау керек. Қазір кәсіп болып тұр. Жақсы. Танымал болу немесе хайп қуу? Танымал болу. Көп ұйықтау немесе көп тамақтану? Көп ұйықтау. Көп ұйықтау болады, көп тамақтансақ біз білеміз. Қандай маса жинайтынымызды, қандай зиян екен, ол біздің келбетімізге де әсер етеді, дене бітімімізге әсер етеді, оның ешқандай пайдасы жоқ. Ұйқы біздің осал түсіміз деп айтсақ болады, себебі кейде шабыттан түнмен жұмыс жасайтын кездеріміз болады. Сол кезде ұйқы жағы шамалы тапшы болып жатады, сондықтан көп ұйықтау. Түсінікті, қызық. Келесі мотивация әлде білім? Білім. Енді соңғы сұрағым өте бір күрделі болуы мүмкін, мұқият тыңдаңыздар, иә. Ақша табу үшін өмір сүру ме, немесе өмір сүру үшін ақша табу ма? Өмір сүру әрине. Бізде осы дәл кредо дейміз ғой, өмірлік ұстаным. Айтамыз ғой. Кейбір коллективтер бізге ақша төлеу, яғни жұмысымызға ақы төлейтін біз ұмытып кетеді екенбіз. Әрине, барлығы есебі жазылып тұрады. Отчеты бар деген сияқты. Бірақ осыны біз тапсырайықшы, осыны әдемі жасайықшы, тағы бір моншаған қосайықшы, бір үкісі артық жасайықшы деп. Солай келгенде айтамыз, біз неге олар бізге ақша беретінін ұмытып кетеміз деп. Сол жағдайда ойлаймыз, бізге ең басты шығармашылық жұмыс тапсырыс берушінің разылығын алу және әдемі өмір сүру. Керемет. Расында да енді қыз бала болғаннан кейін барлық істе шебер болу маңызды ғой дегенмен де, енді жалғыз қыз болғаннан кейін, енді бізде егіз болмағаннан кейін деп айтайын, иә, нәзік жаратылыспыз ғой. Кейде біз енді күйзеліске түсіп кетіп жатамыз, иә, көбірек уайымдап жатамыз. Сол кезде енді сіздер бір-бірлеріңізге тірек боласыздар, иә, ол жағы бар, иә. Сіздер осындай бір уайымнан қалай шығасыздар? Қызық маған. Ондай уайым біз әйтер былай шығамыз. Ондай уайымның үлкені біз оқу бітіргенде болды. Ол көп адамдарды, барлық жоғары оқу орнын бітірген әрине қыз балаларда болады деп ойлаймыз.
бізде сонда өмірге қатысты біраз сұрақтар туындады. Сол кезде шыны керек бір-бірімізге көмектесіп алып шықтық деп айталамыз. Ондай уақытта бізге деген еңбек көп жағдайда жұмысымыз көмектеседі. Жұмыспен алданамыз десек те болады. Сол алдану арқылы өзімізді жетелеп алып шығамыз. Яғни адам жай ғана еңбектен бастаған кезде алғашқы қадамдарын бастап, сол кезде өзінің жаңа қарым қабілетін ашып бастайды. Және жаңа күйзеліс деп жатамыз ғой. Біздің өміріміздегі бір күйзеліс мына кезеңінде көмектеске әдіс таза ауада жүгіру. Біз аптасына 3 рет, 5 рет қаншаға шамамыз жетеді, сол кезде жүгіретін едік. Ол кезде біз күйзелістен де құтылдық. Денсаулығымызда аллергия болған кезде мына тамыз, қыркүйек айларында аллергия басталады уақыты. Сол кезде сондай бір дерттерден құтылған жайымыз бар. Яғни спорт, еңбек. Салауатты өмір салты дейсіз ғой, иә? Жан жақтағы адамдарды қарасақ, мысалы, депрессия, стресс деп жатады ғой қазіргі уақытта. Сондай адамдардың өмір салтына қарап, саралап бір өзімізге бір ой түйіндеп қарасақ, ол адамдардың көбісі жалқаулықтан, еңбектен бегендіктен көп жағдайда стресске түсіп жатады. Адам өзімен айналысып, өзінің ішкі әлеміне үңілген кезде сол депрессия деген айналып өтеді. Уайымнан арылады. Иә. Керемет. Негізінен енді барлық адам енді мінезі жағынан керемет бола бермейді ғой. Кейде біз енді бір жағынан қуанып тұрсақ, бір жағынан енді ашуланамыз деген сынды. Енді сіздердің тәжірибелеріңізде, сіздердің мінездеріңізде жалпы қайсыңыз көбірек ашуланып шығасыздар? Тез ашуланасыздар? Біз оқушы кезімізде екеуміз де ашуланшақ едік. Кішкентай ғана дүниеге тез ашуланатын кездер болды. Сабырлық таныту деген болады. Өсе келе, уақыт өте келе, бір сабырлықпен соның бәрін жеңуге өзімізде бір күш қайрат табылды деп айта аламыз. Сабырсыздық жұмыс барысында болуы мүмкін, менде болуы мүмкін, кей кездерде бір-бірімізді басып отыруға тырысамыз. Кей кезде назіркеде болуы мүмкін ондай сабырсыздық. Жұмыс барысында ондай жағдайлар болып тұрады. Ал күнделікті өмірде жалпы өте сабырлы адамбыз деп ойлаймыз, солай айтып жатады. Жүздеріңіздің өзі сабырлымыз деп тұр ғой негізінен. Сол сабырлыққа алып келген бізді тігін өнері. Тігін тіккен кезде сабырсыз болу ол адамды жай ғана минусқа жібереді. Яғни я жұмысыңыз өнбейді, я өзіңіздің денсаулығыңыздан айырыласыз. Жай ғана сабыр болып тігін өнерін меңгеріп алсаңыз, сол үлкен нәтиже береді. Яғни мінезге де әсер етеді дегенсіз ғой. Қазіргі уақытта енді егіз жандардың енді тек қана өзімен өзі өмір сүрмейді ғой, сіздердің енді егіздердің ортасы қандай, достары қандай? Соны білгіміз келіп тұр. Енді кейде біз қоғамда мынадай бір пікірлерді жиі алып жатамыз ғой, егіздердің достары да егіздер болады деп. Сіздерде ондай жағдайлар кездескен жоқ? Құрбы достарымызға келетін болсақ, біздің тума туыстарымыз, бөлелеріміз айтады ғой, өзімізбен қатарлас. Үйінде жалғыз балалары бар, достарымыз айтады. Бізді түсінбейсіңдер, себебі біз өзіміз жалғызбыз деп, ал сіздер екеусіздер деп. Сіздерге сондай керемет мүмкіндік деп, құрбы дос керек емес шығар деп. Расында солай болды. Себебі біз уақытты бірге өткіземіз, бірге жұмыс жасаймыз, сондықтан да жалпы бос уақытымыз көп бола бермегендіктен ортамыз кең ауқымды, досымыз көп деп айта алмаймыз. Саналы ғана құрбыларымыз бар. Иә, араласатын ортамыз кең болғанмен мына тығыз ортаға келген кезде біз көп адамдармен араласа бермейді екенбіз. Яғни мына айтады ғой, типаж меланхолик деп көп араласа бермейтін. Мінезіміз қатты томаға тұйық болмағанмен сөзге көп жоқпыз. Жұмысқа ортаға келгенде көп адамдармен араласа бермейміз. Ал жалпы араласатын ортамыз өзімізден үлкен, шығармашылық ортамен көбірек араласады екенбіз. Егіздердің өзара бір өмір сүру салтында қалыптасып қалған бір ережелер бола ма? Мәселен, дүкенге барған кезде, немесе киім дүкеніне барған кезде дейік, бірдей киім алу керекпіз, бірдей сырға алу керекпіз, бірдей сақина алу керекпіз, бірдей тіпті аяқ киім алу керекпіз деген сынды. Бұл расында да енді көп өте бір жиі кездестіреміз ғой. Бұл бір қатып қалған қағида ма, әлде шынында да егіздердің қалауы сондай ма? Кішкентай күнімізден жалпы бірдей киініп үйреніп қалғанбыз, бірақ оқушы кезімізде болатын ұқсас киім дәл бірдей емес, әртүрлі түсте. Жобалас түсте мысалы күлгін, оған жақын тағы екінші түс деген сияқты, сондай киімдер киетінбіз. Кейін өзімізге киім тігіп бастағанда жалпы үнемі бірдей киім
Дегенбіз, ол жаң қат қалған қағида емес, осын алуымыз керек. Сенде осын таңда деген сияқты олай емес. Жалпы таңдаған кезде солай ақылдаса келе бірдей. Өмір салты болып кетме, жалпы бірдей кенеміз. Сіз өздеріңізге ұнайды? Ұнайды. Керемет. Енді алдағы уақытта көбінесінде біз айтамыз ғой адамдардан адамның арманын сұрама деп. Бірақ та сіздердің қазір айналысып жатқан салаларыңыздан бөлек, сіздер бір басқа салада алдағы жылдары бір көріп қалуымыз мүмкін бе? Тігіншіліктен бөлек. Мүмкін. Біз қазір айтамыз ғой, кейінгі жылдарға салығаннан шегініп қарасақ, тігінге кәдімгідей толықтай беріліп, сол кәсіпті меңгеріп, қалай айналдырып кеткенбіз деп. Негізі, ол жерде қызығушылықтан басталғанбыз, ойлаған жоқпыз осы тігінге дейін кәсіп етеміз деп. Иә, біз арманымыз болатын кино саласына бір екілі қадам басып көру керек деген. Және ондай қадамдар болды, кастингтерге қатысып жүрдік. Мына видео проба деген болады, фото проба деген болады. Сол шамада сондай қадамдар жасап жүрдік. А қазіргі кезде бір екі жылдай болды. Ондай әрекеттер қадамдар жасамайды екенбіз. Яғни біз ол салада еңбектенбесек, қадамдар жасамасақ, сол ортаға түспесек, яғни ол арманымызға жетпейміз деген сөз. Яғни тігінді мүмкін ысырып қою керек пе, әлде тігінмен басқа шағын бағытта ұйымдастырып айналысу керек пе, сол салаға кішкене болсын ден қою керек деп ойлаймыз. Яғни бір саланы тұрақты ұстау үшін келесі бір салаға құрбан ету қажет деп санайсыздар? Әрине. Себебі уақытты талап етеді, энергияны талап етеді. Сондықтан да бір бағытты таңдаған, бір бағытты негізгі бағыт етіп қойған дұрысырақ болады. Қазіргі таңда енді қос қарлығаштың ғұмыры қандай деңгейде? Алдағы уақытта мүмкін сіздерді бір өнер саласында көріп қалуымыз мүмкін бе? Мүмкін. Себебі қос қарлығаш атауы бізбен бірге бейбелеп жүрген кезден бастап қалай бізбен бірге келе жатыр, осы уақытқа дейін бірге. Сондықтан да жақын арада шағын түсірілімдер жасап, ән жаздырып жатырмыз. Әзірге авторлық әніміз жоқ, дегенмен де сондай да бір ойлар бар. Керемет. Енді барынша қазіргі енді қоғамда өзекті қызығушылық тудырады деген сұрақтарды қоюға тырысып жатырмын. Бағдарлама басынан да айтып жатырмыз. Енді ақшаның маңыздылығы, кәсіптің маңыздылығы бұл қашанда қоғамның бір өзекті тақырыбы болып қалады ғой. Дегенмен де сіздердің тәжірибелеріңізде қайсыңыз қаржыға сауаттырақсыздар? Сол қаржыға, қағазға, жалпы құжаттарға келгенде екеуміздің де қызығушылығымыз мүлдем жоқ екен. Соны байқадық. Бұл жолда өзімді тәрбиелеп келеміз осы кәсіп арқылы. Бірақ ақшаға келгенде, қаржыға келгенде екеумізде тиянақтымыз. Жоспарлап, нақтылап, қай жерге жұмсау керек, қанша жұмсалды, оны екеумізде білеміз. Сондықтан да жалпы үйренер білгенімізден білеріміз көп дейді ғой. Қаржыға қатысты сауаттылықты әлі де арттыру керек деп ойлаймыз. Енді мынадай сұрақ, мені қызықтырып отырғаны, негізі қызықтырып емес, бір қинап отырған сұрақ дейінші, өйткені бағдарлама басынан қойып жатқан сұрақтарымда сіздердің менде бір-бірлеріңізге, жүздеріңіздің ұқсастығынан бөлек, бір мінездеріңізден, болмыстарыңыздан мен бір айырмашылық іздеп отырмын, бірақ әлі таппай отырмын. Өйткені тіпті таңдауларыңыздың өзі енді бір-бірімен ұқсас келіп жатыр. Алайда құпия болмаса деп айтайықшы, мүмкін мен сұрай алмай отырмын ба? Сол бір енді нүктесін, тамырын баса алмай отырған шығармын. Қандай да бір айырмашылықтар бар ма бір-бірлеріңізге ұқсамайтын? Туыстарымыз, жақын құрбыларымыз бізді даусымыздан да айырады. Қалай екенін білмейміз. Үйреніп қалған адам сырттан қараған кезде де ажырата біледі. Мысалы туған әпкеміз бізді бірден барлық қырмызды дайын. Иә, бірден ажырата алады. Ал бұл бейтаныс адам болса, меніңізден ажырату мүмкін. Иә. Мен енді ғана байқап тұрмын. Керемет, ерекше. Расында да енді қазіргі уақытта енді сіздердің енді шығармашылықтарыңызға естіп қуанып отырмын. Болашақтағы сіздердің жаңалықтарыңызды әлеуметтік желіден көрсек болады, бірақ та осы бір әлеуметтік желінің сіздер үшін маңыздылығы қандай қазіргі уақытта?
Өткен арасында да енді желі тек қана суретті жүктеп қоя салатын әлем емес. Ол жаққа да тұрақтылық керек, ол жаққа да бір зейінді қою керек деген сынды. Жалпы қаржыға, құжаттарға қызығушылығымыз жоқ деген сияқты, әлеметтік желіге де аса көп қызықпайды екеміз. Дегенмен де қазір қоғамның талабы барлық жұмысты әлеметтік желіге салу керек деген сияқты қоғам талабы сондай болғандықтан әлеметтік желіге тіркелдік. Біраз уақыт болып жүргізіп келеміз, бірақ арасында бір үзілістер болып тұрады. Қазір әлеметтік желіні әдемілеп жүргізетін блогерлер бар ғой, дәл солай жүргізе алмаймыз. Дегенмен де әдемі сурет видео контенттерді салып отырамыз. Керемет, ерекше. Расында да енді бүгін уақыттың қалай лезде өтіп кеткенінде бір байқамай қалдық қой, өткені дәр осында енді егіз жандармен, сұлу қыздармен сұхбаттасып отырып, біраз дүниеден ақпараттандырдыңыздар. Сіздерге көп-көп рахмет айтам. Алтын уақыттарыңызды бөліп осындай бір жағымды жаңалықтарыңызбен, жан-жақтылықтарыңызбен бөлісіп, барынша сүбелі сұхбат құрғандарыңызға алдағы уақытта тек қана сіздерге сәттілік тілеймін. Көп-көп рахмет сіздерге. Қымбатты көрермен, біз осымен бағдарламамызды қорытындылаймыз. Өздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Мұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Аман сау болыңыздар.